Бала аспалы көпір үстімен өтіп бара жатқанда күтпеген жерден тақталардың бірі сынып кетеді. Ал төменде аш қолтырауындарға толы өзен бар. Шешуші сәтте әйел оған дер кезінде көмектеседі. Содан соң қауіпті көпірден аман есен өткеніне қуана бергенде өздерін жаулар толық қоршап алғанын аңғарды. Бұл кезде көпірде тұрған Джонс та бірден абдырап қалған еді. Кенет жаулардың әйел мен баланы қайтадан көпірдің дәл ортасына қарай зорлап апара жатқанын көрген Джонстың ойына тосын бір жоспар келді. Ол аяғын көпірдің арқанына мықтап орап алды да жау түсінбейтін тілде серіктеріне де дәл солай істеуді бұйырды. Мұны көрген әйел Джонстың аспалы көпірді кесіп тастауды көздеп тұрғанын бірден түсінді. Көргеніне қатты таңғалғанымен жау алдында басқа амалы қалмай тәуекелге баруға мәжбүр болды. Джонс қолындағы қылышын көтерген сәтте ғана айналасындағы адамдар оның ессіз жоспарын түсініп шошып кетеді. Бірақ ол кезде бәрі кешеді. Көпір қақ бөлінгенде сақтанбаған жаулар төмендегі қолтырауындар толы тоғанға құлап, солардың жеміне айналады. Алайда олардың басшысы аспалы арқаннан ұстап үлгеріп, екінші қолымен Джонстың сөмкесін тартып, ішіндегі асыл тастарды жұлып алуға тырысады. Мұны көрген Джонс бар күшін салып сөмкені қайтарып алмақ болды. Бірақ ол қолын босатар емес. Сондықтан қарсыласынан құтылып, әрі асыл тастарды да сақтап қалу үшін Джонс бірден сиқырлы дұға айта бастайды. Сол сәтте сөмкенің ішіндегі асыл тастар жарқ етіп отқа оранды. Кейін екі тас жерге құлап кетіп, мұны көрген жау көсемі сөмкедегі соңғы тасты алуға ұмтылғанда асыл тастың қуаты қолын күйдіріп, ол шыңғырып жіберді. Осы сәтті пайдаланған Джонс оны бар күшімен төмен қарай итеріп жібереді. Ал бұл фильмнің атауы Индиана Джонс.